Тұғырлы тұлға тұңғыш президент күніне орай қасиетті Түркістанда тағы бір мектеп ел игілігіне берілді. 30 жылға жуық тарих бар ескі мектеп ендігі жерде естелікте ғана қалады. Қалаға қарасты Шаға ауылдық округінің балалары оқу жылын жаңа білім ұясында жалғастыратын болды. Бұл білім ұясына ауыл тұрғындары 1987 жылы асарлатып салған болатын. Содан бері қаншама жылжып сағат сырғыса да сең бұзыла қоймады. Сабақты ине сәтімен шағалықтар шын мәнде бүгінгі күнді күтіпті. Түркістан қаласынан 30 шақырымдай жерде орын тепкен Шаға ауыл округінің тұрғындары тұңғыш президент күнінің қарсаңында зор қуанышқа кенелді. Нақтырақ айтқанда заманауи талаптарға сай типтік үлгіде бой көтерген мектептің табалдырғын 150 шәкірт аттамақ. Ендігі ретте бұл балалар сапалы біліммен сусындамақ. Ашылғаныңа қуаныштымыз, балалар келіп ойнап жүргеніңе қуаныштымыз. Енді осы мектепте жақсы оқуға уәде береміз. Мектепте менің 4 немерем оқиды. Біреуі 0 ойда, біреуі 2-2 класста, біреуі 6 класста. Балдарымды осы мектепті бітірген, мына ескі апатты жағдайда мектепті оқып, енді Құдайға шүкір мені жақсы жаңа мектепке шықты. Жаңа мектепте жағдай жақсы, оқу процесіне қажеттінің бәрі бар. Тек оқушымен ұстаз арасындағы байланыстан білімге деген ізденістен нәтиже шықса игі. Мәңгілік ел ұрпағын жан-жақты тәрбиелеп, мықты біліммен қаруландыратын дәл осындай мектептің Түркістанда сәл бұрынырақ үшеуі бірдей қолданысқа берілді. Сөйтіп қасиетті шаһардағы апатты мектептердің мәселесі толығымен шешілді. Тек қана мынау жаңағы мектептердің оқушылардың айтып отырмын жылдан жылға жалпы біздің оқушылардың сәбилердің мысалы осындай ауылына байланысты дүниеге көп келуіне байланысты оқушылардың көбеюіне байланысты мектептерде қосымша мысалы құрылыстар салынуда туып отқан жағдайлар болды. Білім ұясының ашылуымен басталған салтанатты рәсімде елбасының еңбектері мен еліміздің өсіп өркендеуіне жасаған қарымды қадамдары кеңінен баян етілді. Нурсултан Назарбаевтың сөзіне жазылған әндер шырқалып, талантты оқушылар мен жастар жүрекжарды жырларын арнады. Кемел елдің кемеңгерін рухани астана жұрты осылай ұлықтады. Түркістан қаласынан Нурсултан Назарбаев, Бауыржан Спеков, Олжас Лесұлы, Оңтүстік ақпарат.